Бүгін суретшілердің қолында қаламның орнында қашау, ал қағаздың орнында линолеум. Алматылықтар өздерін сурет салудың басқа шағырынан танытқысы келді. Әрине, әркім өзінің жеке туындысын жасаған ұнатады. Солардың бірі мектеп оқушысы Роман. Ол бүгін екі сурет салды. Оның бірі өзіне, ал бірі анасына арналған. Мне очень понравилось. Өзіме қатты ұнады. Бұнда жақсы екен. Мен бірінші суретті үйреніп жартып салдым. Өте жақсы шықты. Ал екінші суретте президентті салдым. Алдымен линолеумдегі түсініксіз көрінбейтін сурет, соңында қағазға басылғанда керемет туынды шығады. Бұнда келгендердің көпшілігі линогравюраның не екенін білмейді. Алайда салынған суреттер кәсіби маманның еңбегі секілді. Линогравюра – бұл графиканың ең оңай түрі. Алдымен біз линолеумға ойып сурет саламыз. Сосын линолеум бетіне бояу жүргіземіз. Қағаз бен линолеумды қатты қысып біріктіргенде сыр қағазға басылып, керемет картина шығады. Мұнда келгендердің барлығы бір-бірімен таныс емес. Алайда осы өнердің арқасында бәрі араласып-құраласып кетті. Оларды жаңа өнермен жаңа туындыларға деген қызығушылықтары біріктірді. Мүмкін осындағылардың біреуі аталған өнермен кәсіби деңгейде айналысып кетуі әбден мүмкін.